И все, одни мамбичи. Просто мамбеты. Не, братан, ну как мамбеты? Ты уже казахсын бе, брат, э? Мен казахпын. Ты знаешь хотя бы вот значение слова мамбет? Ты знаешь, что это такое вообще? Конечно, знаю. Мамбет это типа аульский колхозник, типа. Нет. Да. Нет, братан, это совсем не так. Мамбет это обычное имя. Біздің қазақтардың және түркі тілдес халықтардың бұл аты әдемі, әп-әдемі аты. Ну, как, например, вот Джинес, Баха, Мақсат деген. Это ат просто, понимаешь? Біздің ата-бабаларымызды, мысалы, неше түрлі билер болған, Мамбет дейтін билер болған, мысалы, батырлар болған Мамбет дейтін, понимаешь? Әбіл Мамбет деген. То есть, орыстардың шовинистері біздің осы сөздің құндылығын жойдырып специально өстіп қыстастаған просто, понимаешь? Кемсіту үшін, кемсіту үшін салып саған. Айтқан осылай. Не, ну понятно.